Жаразбай Қабдоллаұлы Сүлейменов 1949 жылы 9 шілдеде солтүстік Қазақстан облысының Балуан ауылында дүниеге келген қазақстандық қоғам қайраткері, журналист. 1981 жылы Петропавл педагогикалық институтын тарих және қоғамтану пәнінің мұғалімі мамандығы бойынша бітірді. Қазақ және орыс тілдерін меңгерген. Қазақстанның құрметті журналисі, қоғам қайраткері Жарасбай Сүлейменов жарты ғасырға жуық өмірін журналистикаға арнады. Солтүстік Қазақстан облысының түрлі бұқаралық ақпарат құралдарында еңбек етіп, туған өлкесінің шежіресін жасады, адамдардың тағдыры туралы әңгімеледі. Өткір тақырыптарды көтере отырып, өңірдің әлеуметтік, экономикалық, мәдени дамуына үлес қосты және үлес қосуын жалғастырып келеді. Қазақстан Республикасының құрметті журналисі Жарасбай Сүлейменов қазақ классикалық әдебиетінің білгірі. Ол әсіресе өмірі қуғын сүргін жылдарына тұспа тұс келген, небір азапты басынан өткізген ақын, публицист, педагог, жаңа қазақ әдебиетінің негізін қалаушылардың бірі Мағжан Жұмабаевтың шығармашылығына ерекше қызығушылық танытты. Сүлейменов Мағжан танушы деген атқа әбден лайық, өйткені ол қазақтың ұлы ақынын өмірі мен шығармашылығын жан-жақты зерттеп, Мағжанның драмалық тағдырын халық алдындағы жауапкершілікті түйсіне отырып зерделеді. Мағжанның тағдырынан ел тағдырын көрген Сүлейменов Мағжан әдеби көркем қоғамдық саяси журналын шығаруға бастамашы болды.